Жаловат облысының Нокен районының Шайдан Монбеков жана бүргенді айлы аймақтарында 3 жаңы балабақша пайдалануға берілді. Бұл тұралу президенттің Жаловат облысындағы өкілчілігінің білдіршті. Аталған мекемелердің ачылышына облыс башшысы Апсаттар Сырғабаев район Акиме Талай Бекишен Беков жергілікті бейлік жетекшілері жана айыл тұрғындарға тұшты. Шайдан айлындағы номер 48-ші балабақша 100 орынға, Монбеков айлындағы номер 49-ші балабақша 75, ал эми бүргенді айлындағы номер 28-ші балабақша 85 орынға лайықташқан жаңы мектепке чейинки мекемелерде жалпы эки жүз алтымыш орун түзүлүп балдардын толук кандуу билим алуусунда баардык заманбап шарттар менен камсыздалган аларга жалпы 80 миллион сомдон ашуын каражат сарпталып республикалык бюджеттен жана райондук өнүктүрүү фондунан каржыланган жалал абад облусунун ноокен районунда жүз кырк беш миңден ашуун калк жашайт бүгүнкү күндө аймактагы бала бакча